Түнгі клубтан шығып, ертеңсі скамейкада ұйықтап жатыр. Жанара Жанова хиджабтағы қыздар туралы сөз қозғады. Бұл туралы әнші YouTube-тегі Адал Адам бағдарламасына берген сұхбатында айтты. Намаз жұртқа көрсететін абырой емес. Намазды өзің үшін оқисын. Намаз оққан адамның оранып жүруі міндет пе? Міндет емес пе білмеймін. Орамал ештеңеден құтқара қоймайды. Бізде намазға келгенге дейін, намазға келгеннен кейін деп бөледі. Намазға келгенге дейін ол кісі өлтірді ме? Ұрлық жасады ма? Менің ойымша, қыздар хиджабты біреудің ықпал етуімен киеді. Ол оған әлі дайын емес. Имандары тілінің ұшында. Иманды жүрекке сіңдіруде үлкен жұмыс. Намаз жан-жаққа реклама жасамай, үйде оқитын нәрсе. Хиджабты шешіп жатқан қыздарымыздың имандары әлі әлсіз. Басында қатты кетеді, уағыз айтып шығады. Және бірінің аузына бірі түкіріп қойған бәрінің уағызы бір-біріне ұқсайды. Сыртта басқа, үйде басқа нәрсе көрсетіп, хиджаб кигізіп қойып, бірнеше қатын алып, оларды талақ қылып лақтырудың сұрауы бар дейді ол. Сондай-ақ, әнші журналистің хиджаб киетін қыздарға ақша беретіні рас па деген сұрағына да жауап берді. Мен естідім. Секта деп айтама, төлейді екен. Өйткені, хиджаб киген қыздардың әке-шешеден төмен қарайсыбап, неше түрлін айтып, еркектерді боқтап жатқан көрген кезде мынау адам емес қой деп ойлайсың. Көрген қыздардан естуім бойынша, танитын қыздарымыз түнгі клубтан шығып, ертеңсі скамейкада ұйықтап жатыр дейді. Ол өзін өзі алдап жүр. Осындай үйім болса, иманы әлсіз адамдарды таңдап алып, бір-екі мақал, хадисін айтып миын улап, бірден қатты кетеді. Қатты кеткеннен кейін ана байғұстың артында әдеті тартып тұрады. Болмайын десе, ана жақтан алған ақшасы бар. Хиджабты киіп қойды. Содан кейін бір қызығы, олар хиджабты бірден шешіп тастамайды. Басына кепка келді. Кейін оны да шешіп, баяғы қалпына келе бастайды. Одан баяғы қалпы дұрыс еді. Қазір қоғамда адасушылар көп дейді әнші. Құрмет көрермендер, сіздер не дейсіздер?